Менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін вопипай тортын дайындайтын боламыз. Бөлме температурасында тұрған майымызды және сахарная пудрамызды қосып миксерлеп аламыз. Кейін жұмыртқамызды біртіндеп жарып, онтта миксерлеп аламыз. Құрал ингредиенттерімізді дайындаймыз. Ұнымызға 3 ас қасық какао, разрыхитель және ванилин қосып араластырып жібереміз. Кейін ұнымызды 3-ке бөліп және де сүтімізді 3-ке бөліп қосып біртіндеп миксерлейтін боламыз. Менде диаметрі 22 см болды. Сіздер өз қалауыңыз бойынша жасайсыздар. 3 ас қасықтан қосып отырдым. 180 градуста қызып тұрған пеште пісіріп аламыз. Піскенін шпажка арқылы тексереміз. Кейін кремін жағып, шариктерін шығарып, вопипай тортын жинаймыз. Бетіндегі шоколадты подтек үшін шоколад, сүт және сары майды араластырып жіберіп бетіне құямыз. Ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздермен болған Алтыншаш.